Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына жолдауын жариялағалы бір ай өтер өтпес уақыт өтті. Саяси шарада ел президенті мемлекеттік органдарға, түрлі министрліктерге бірқатар міндеттер жүктеді. Берілген тапсырма қалай орындалуда? Бұл сұраққа бүгін орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингіде индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Қайырбек Өскенбаев жауап берді. Біздің құрылыс саласына қарайтын 3000-нан астам нормативтер бар. Со нормативтерді іріктеп, кәсіпкерлерге де халыққа да қолайлы болсын деп бір жерге іріктеу керек болды. Өйткені қазіргі мына 3000 нормативті жан-жақ құжаттарда бөлініп тіркеліп отыр. Сол себептен олардың арасында тек қана мынау терең түсінетін мамандар ғана түсінеді. Сол жолдарын қалай істеу керек екен, мынау нормативтерді қалай іздеу керек екен, мынау халыққа да қолайлы болсын деп осы бір қала құрылыс кодексін іріктеп жасасақ деген сондай тапсырма туындады. Қазір жұмыс тобын құрдық. Қайырбек Өскенбаевтың сөзінше ведомство цифрландыру бойынша да жұмыстарды қолға алған. Қазіргі таңда барлық жобалар мемлекеттік сараптамадан өтеді, бірақ тексеріс барысында көптеген қателіктер туындайды. Ал цифрлық құжаттар барлық процесті жеңілдетеді екен. Жобаны платформаға енгізу арқылы оның тиісті нормативтерге сәйкестігін бағамдауға болады. Бүгінде құжат 65%-ға дайын. Премьер-министрдің тапсырмасы бойынша шаруа 2024 жылға дейін аяқталуы тиіс. Надо определиться. Біздің міндетіміз мемлекеттік қала құрылысы кадастры арқылы осы аймақта коммуникацияларды, суды, жарықты, газды немесе жылуды қосу мүмкіндігі бар жоғын көрсету, аумақта құрылыстың тығыз жүргізілуіне, коммуникация, жол инфрақұрылымына түсетін жүктемеге қатысты шағымдар көп туындайды. Ол үшін біз заңнамалық тәртіпте өзгерістер енгіземіз және белгілі бір ауданға жергілікті атқарушы орган әзірлеген егжей-тегжейлі жобалаудың әрбір шешімінің қала құрылысы сараптамасынан өтуін талап етеміз. Жиында министр тұрғын үй төңірегіндегі мәселені де көтерді. Нақтыға айтсақ, баспана жалдау бағасының шарықтап кеткендігін тілге тиек етті. У нас есть два вида арендного жилья. Бізде жалдамалы үйлердің екі түрі бар. Біреуі мемлекеттік қордық. Бұл тұрғын үйлер әлеуметтік тұрғыда осал топқа жататын жандарға белгіленген тұрақты сома негізінде беріледі. Ал жеке сектордағы үйлерге тұрақты баға жоқ. Оны ешкім қалыптастыра алмайды. Бағаны тұрақтандырып, мәселені шешу үшін біз өз ұсынысымызды әзірлеп жатырмыз. Министр пәтер жалдау құнының көтерілуі уақытша құбылыс дейді, бірақ қашан төмендейтіндігін болжау да мүмкін емес. Алдияр Айтбаев, МТРК.